Жалпы оңтүстік өңірінде демалыс аймағы өте көп. Сарыағашқа болсын, Біркөлікке болсын, жаз бойы облыс аумағынан тіпті бүкіл республика аумағынан және облыстан демалушылар еркін келіп демалып жатады. Ал енді оңтүстіктіктер қысқы демалысын қалай өткізеді? Қыста қай жерге барып демалады? Біз бүгін осы тақырыпта әңгімелемекпіз. Ассалаумағалейкум, құрметті телекөрермендер. Бұл 3-ші мегаполис бағдарламасы. Бізбен бірге болыңыздар. Оңтүстік Қазақстан облысының Төлеби ауданына қарасты Тау Самалы демалыс аймағының Алатау шаңғы базасы Күнгейдегі халықтың қысқы демалыс күндерін өткізетін ең іргелі орынның бірі. Шымкент қаласынан небәрі 55 шақырым жердегі бұл аумақ Батыс Тянь-Шань тау сілемдерінің етегінде орналасқан. Барлық мүмкіндіктер қарастырылған, әрі қалаға ең жақыны осы Алатау шаңғы базасы болғандықтан қала халқы демалыс күндерін таудың таза ауасында сергіп, әрі қызықты етіп өткізу үшін осы жаққа қарай ағылады. Өте көп келеді. Тіптен бізде екі үлкен көлік тұрағымыз бар. Оларға сыймай сыртқа да қойып жатқан жайлары бар. Осы Тау Самалы демалыс аймағының автотұрағы, осыны шаңғы базасының өзінің арнайы екі автотұрағы бар, үлкен-үлкен. Соның өзіне сыймай, толастап, жаңағы таусылмай машиналар деген ағылып келіп жатады демалыс күндері көбінесе. Бұл аймаққа келіп демалушылар үшін барлық жағдай жасалған. Жыл 12 ай үзіліссіз жұмыс жасайтындықтан мұндағы мүмкіндіктер жазға да, қысқа да қолайлы әрі тиімді етіп үйлестірілген. Біздерде қысы жазы негізі жыл 12 ай бойы қызмет көрсетеміз. Жазмен қысымен осында тұрған жайлы коттедждеріміз, европалық стандартпен салынған номерлеріміз, қонақжай бөлмелеріміз 2 адам, 4, 6, 8, 13 адамға дейінгі сыйымдылығы бар бөлмелеріміз бар, жоғары комфортта. Ол жерде бізде мысалы көрсетілетін қызметтер азанғы таңғы ас тегін беріледі. Сосын қалған тамақтарын, тағамдарын өздері қалау бойынша алып жатады. Үлкен-үлкен жаңағы банкеттер, құдалық дегенді көп өткіземіз. Үлкен компаниялардың жаңағы банкеттерін, гала, ужин дейді, сондайларды көп өткізіп жатамыз. Үлкен компаниялар бізге, Қазатомпром деген сияқты ірі компаниялар келіп осында қымыз терапия, саумал терапия деген емдерін қабылдап, осы жерде демалып, серігіп кетеді. Балалар келеді, социальный ресурсный центр деген бізде мысалы балдар жиі келіп жатады. Ассоциация деловых женщин жаңағы, іскер әйелдер ассоциациясы осында келіп, демалып, ел-елден, түрлі қалалардан келіп, оңтүстікте осында керемет жердің барына таң қалып, қызықтап кетеді. Тау Самалы демалыс аймағының табиғаты көрсе көз тоймайтын көркем, тілмен айтып жеткізгісіз ғажабақ. Мұнда бір келген адам қайта келгісі кеп тұратыны анық. Сондықтан болар, мұнда келушілер легі толастамайды. Осы өткен демалыста, осы жақында біткен қысқы универсиадамыздан адамды халықтың қызығушылығы өте артып, олар өз несімен көргісі келіп, көзімен жаңағы біздің қазақстандықтар қалай қысқы универсиадаға қатысып жатқанын өздері көргісі келіп, осында қатысып, жаңағы барлық бұрын-соңды лыжыға, сноубордқа, шаңғыға тұрып көрмеген адамдар осы жерге келіп, соның бәрін өздері көздері жетіп, өте қызықтап сүйтіп кеткен жайлары бар. Алматыда өткен қысқы универсиадада ел қоржынына алтын күміс медальдарды алып беріп, жеңіс шалауын желбіреткен спортшылардың біразы осы оңтүстіктен екендігін барша қазақстандықтар көріп білді. Соның бәрі жастарымыздың қысқы спортқа деген қызығушылығынан екендігі даусыз. Жалпы Алатау шаңғы базасына кіру құны әр адамға 400 теңгеден, ал автокөлікке 1000 теңге төлейсіз. Автотұраққа көлікті қойғасын, сізді демалыс аймағының арнайы көліктері сырғанақ тебетін жерге дейін алып барады. Әуелі кассаға ақшаңызды төлеп, сырғанау үшін керекті затыңыздың бәрін осы жерден жалғалуға болады. Қысқы жаңағы қызықтаулардан бізде шаңғы, шана, сноуборд, шананың да түрлісі бар бізде жаңағы. Өзі басқара алатын шаңғалар бар, басқарусыз шаңғаларымыз бар, шаналарымыз да сондай, сноуборд, сосын жаңғы қанатты жолымыз бар, қанатнай дорога деп жатады. Сонымен биікке шығап, 20 метр биіктікте және 1125 метр шақырымда орналасқан жоғарда бәйтерегіміз бар біздің. Сонда барып олар жақын арадағы ауылдарды алақандағыдай етіп көріп, тамашалап, сол жерде жаңғы өздері таң қалып жатады. Өте таудың келбеті керемет, өте әдемі, өздері соны көріп, өте
қызықтап жатады. Прокатта одан бөлек бізде киімдер бар, экипировочный инвентарь бар, ледянки бар, және де басқа нәрселер көп. Кеп демалсаңыздар болды. Қанатты жолмен тау басына шығу небәрі 500 теңге. Мұндай қол жетімді бағаны еліміздің өзге өңірлерінен таппасыңыз анық. Қанатты жол арқылы биікке көтерілсеңіз, осы аймақты тегіс көруге болады. Теңіз деңгейінен 1125 метр биіктікте қойылған кіші бәйтеректі де тамашалай аласыз. Ал шаңғы тебушілер болса, қанатты жол арқылы тау басына шығып төмен қарай құлдилайды. Сырғанаққа келген жұрттың ойынына қарап, бізде қызығып, сноуборд теппекке бекіндік. Бірақ өмірімде алғаш рет киіп сырғанаға алдырмын, сондықтан құлап қалуым мүмкін, сіздер бірақ күлмеңіздер. Бісмілла. Шымкент қаласындағы Тасамал демалыс орнындағы Алатау шаңғы базасына келдік. Демалыс күні сенбі күні болғандықтан біз достарымыздан келіп шаңғы теуіп, скейтборд теуіп жатырмыз. Қазақтың атқа мініп өскен қазақтың жігіттеріне шаңғы теушілік қиынға соқпайды. Мұнда жеке келіп сырғанаушылардан бөлек отбасымен келіп, немесе ұжымдастарымен бірге келіп демалушылар да өте көп. Сәлем асларына, біз Тау-Самалдамыз. Бүгінгі күн өте керемет өтіп жатыр, ұжыммен. Барлықтарыңызға Алла жар болсын. Сәтті күндеріңіз көп болсын. Бұл жер әсіресе балғындар үшін өте қызық. Қыр басына шығып ап, рульді шанамен төмен қарай зулаған балалардың қуанышында шек жоқ. Осындай сәттерін көрген кезде Мұқағали ақын жырлағандай, расында да сәби болғын келеді екен. Демалысқа танымам мен келдім. Алатау шаңғы базасы өте керемет жер екен. Маған сырғанаған өте ұнады. Тағы да келемін жалы. Мұнда қауіпсіздік шараларына да аса мән беріледі. Арнайы қауіпсіздік сақшылары сырғанақ аумағын қырағы бақылауға алады. Себебі сырғанап жүріп құлаған адамға жедел көмек көрсетілуі керек. Бізде қауіпсіздік өте мықты не жағдай жасалған. Көбінше жаңағыда неге шанамен сырғанап түсет, шаңғы түсетін жерден соларға біз қараймыз. Жаңағы соғып кетпеу үшін мына жас балдар бар, майда балдар бар. Соларға көбінше жауапкершілікпен мойнымызбен жауап береміз. Мұнда келушілер тек қана арнайы рұқсат етілген жерлерде ғана сырғанауы тиіс. Кейде сырғанаушылар рұқсат етілмеген қауіпті аймақтарға да кетіп қалып жатады дейді. Ондай күніге көп кездеседі мына жағдай. Оларға түсіндіріп айтамыз, екінші рет, үшінші рет түсіндіріп айтамыз. Егер де түсе беретін болса, уже не айыппұл саламыз оған үшін. Бұл жерде ішімдік қолданбайды. Одан басқа да шылым шегіп, жаңағыдай ішіп алып, анаған тиісіп, ондай не болмайды, ондай нәрсеге тыйым салынған. Демалушылар үшін сырғанақ аумағының қасынан арнайы дәмхана ашылған. Сыртта тоңып жаурағаныңызбен ішке кіріп, жылы жерге жайғасып, ыстық шайдан ішсеңіз, әп-сәтте қайта қалпыңызға келесіз. Қарныңыз ашып, жылы шай немесе де кофе ішкіңіз келсе, бізде кафе жұмыс істеп жатыр. Төбеде кафеге шығып тамақтансаңыздар болады. Кафенің бағалары анау айтқандай қымбат емес. Қаладағы орта деңгейдегі кафелердің бағасы. Қысқы қызметтерден бізде қысы жазы көрсетілетін қызметіміз жылқымен серуендеу, жылқы терапия, жаңағы саумал терапия, қымыз терапия деген балық аулайды өзімізде. Әлемдегі ең тәтті балық форель балығы өзімізде қолдан осында өсіріледі. Кішкентай жаңағы бекіре балықтарымыз да бар. Осында өсіріліп, жаңағы қолдан өсіріліп, жасанды өзіміздің көлімізде бар, ол балықтарға арналған.
Егер сіз жексенбіге демалуды жоспарласаңыз, сенбі күні үйіңізде отырып керекті жабдықтарыңызды жалға алу үшін телефон немесе ғаламтор арқылы тапсырыс беруіңізге болады. Бұл да сіз үшін жасалған заманауи мүмкіндіктердің бірі. Біз туралы мәліметті біздің сайтта көрсеңіздер болады. www.tausamal.kz және де инстаграмда көрсеңіздер болады. Таусамал Шымкент. Осы Таусамал демалыс аймағы және Алатау шаңғы базасы барлық қазақстандықтарды және басқа еліміздің қонақтарын әрдайым жылы 12 ай бойы осында есігін айқара ашып күтуге дайын. Барлық жағдайлар жасауға біз қызметімізді көрсетуге әрдайым дайын біз. Спорт бұл жанның емі, спорт бұл тәннің саулығы. Дені сау адам, жаны сау адам. Әр қазақстандық салауатты өмір салтын сақтап, спортпен айналысқаны ләзім. Алайым еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай. Бұл ордалы оңтүстік, бұл шырайлы Шымкент, бұл үшінші мегаполис.